Баршаңызға сәлем, сіздермен Мадина. Менің арнама қош келдіңіздер. Бүгін біз сіздермен өте оңай дайындалатын дәмді сникерс пирогын жасаймыз. Видеоны көрмес бұрын менің каналыма тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Жаңа жылдық дастарханға жасасаңыздар өте керемет, дәмі ерекше пирогтардың бірі. Ең алдымен біз қамырын дайындаймыз. Ол үшін ыдысымызға бір жұмыртқамызды салып, құмшекерімізді салып, жақсылап араластырып аламыз. Оның үстінен бөлме температурасында еріп тұрған сары майымызды салып, тағы да жақсылап араластырамыз. Өте керемет оңай дайындалатын пирогтардың бірі, міндетті түрде осы рецепт бойынша жасап көріңіздер. Үстінен електен өткізілген ұнымызды, какаоны және разрыхлителімізді салып, алдымен шанышқының көмегімен жақсылап араластырып аламыз. Одан кейін қолдың көмегімен жұмсақ етіп қамыр илейміз. Қанша мөлшерде қосу керектігін видеоның астындағы описание бөлімінен таба аласыздар, сол жерге жазып қалдырамын. Қамырды қатты илеудің қажеті жоқ, тек қана ұны мен осы жұмыртқалы массамыз біріксе болғаны. Достар, осындай оңай рецепттерді жіберіп алмас үшін менің арнама тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Видеоның астындағы подписаться белгісін басып, қасындағы қоңыраушаны басып все дегенді таңдап қойсаңыздар, жаңа видео шыққанда сіздерге хабарлама барып тұратын болады. Лайк басып, пікір қалдырып отырыңыздар. Осылай жұмсақ етіп қамыр илеп алдық. Көріп тұрғандарыңыздай жұмсақ болып шықты. Пакетикке салып, бір шетке қоя тұрамыз да, енді салмасын дайындаймыз. Салмасы үшін сапалы вареная сгущенканы аламыз. Оның үстінен осындай езілген дробленый арахисімізді салып, біркелкі болғанша жақсылап араластырамыз. Өте оңай дайындалады. Дәмі де ерекше болып шығады. Сондықтан жасап көріңіздер. Видео ұнаса, достарыңызбен поделиться батырмасын басып, WhatsApp әлеуметтік желісіне бөлісіп қойды да ұмытпаңыз. Начинкамыз дайын болды. Енді формамыз аламыз. Мендегі диаметр 24 см. Асын осылай сары майласаңыздар болады, жабысып қалмас үшін. Және де қамырымызды біркелкі етіп орналастырып шығамыз. Алдын ала оқтаумен жайып та салсаңыздар болады, немесе қамыр жұмсақ, жұмыс жасау өте ыңғайлы. Сондықтан осылай қолдың көмегімен астыңғы бөлігін бірінші жайып алып, одан кейін бортикке жасаймыз. Тез дайын болатын пирогтардың бірі. Егер пирогыңыздың осында шоколадты әдемі түсте болғанын қаласаңыз, какаоның сапалысын таңдаңыздар. Сол кезде пирогтарыңыз шоколад түсті әдемі болып шығады. Дәл осы кезде пешімізді алдын ала 180 градусқа қыздырып дайындап қоямыз. Қызып тұрған пеште 30-35 минут аралығында толығымен піскенше пісіріп аламыз. Вареная сгущенкамызды үстіне саламыз, салмасын біркелкі етіп жағып шығамыз. Достар, қазақ фуд блогының дамуына үлес қосып, міндетті түрде астына пікір қалдыра отырыңыз. Алдағы уақытта менің арнамнан қандай рецепттерді күтесіздер, жаза кетіңіздер. Міндетті түрде сол рецепттерді шығарып, мен сіздерге бөлісетін боламын. Осылай біркелкі етіп жағып алдық. Енді пешке салып пісіріп аламыз. Мінекей, көріп тұрғандарыңыздай біздің пирогымыз дайын болды. Енді бетіне шоколадты ганаш жағамыз. Шоколад пен арахис және кішкене сұйық май қосып жіберсеңіздер болады. Соның барлығын ерітіп аламыз да бетіне құйып, біркелкі етіп жағып шығамыз. Толығымен суытамыз. Тоңазытқышқа 1-2 сағатқа қалдырамыз. Одан кейін барып кесіп, жей берсеңіздер болады. Өте керемет шоколадпен, вареная сгущенка және песочный тестомен бұл пирогтың дәмі ерекше әрі оңай дайындалатын пирогтар. Осымен біздің пирогымыз дайын, өте дәмді болып шығады. Міндетті түрде сіздерде жасап көріңіздер. Астарыңыз дәмді болсын. Мінекей, біз толығымен 1-2 сағат тоңазытқышқа салғаннан кейінгі пирогымыз бетіндегі шоколадты қатқан, толығымен суыған, өте дәмді болып шығады. Мен сіздерге кесіп қазір бірге көрейік дәмін. Ауызға салса ерейтін үгілмелі, өте керемет пирог болып шықты. Шоколадты ұнататын жандар үшін өте таптырмас керемет пирогтың бірі. Сондықтан жасап көріңіздер. Астарыңыз дәмді болсын. Видеоны соңына дейін көргендеріңізге рахмет. Сіздермен болған Мадина Жұманазар каналы. Ас болсын. Келесі видеода кездескенше.